Сәлем қыздар, бүгін сіздерге итальяндық макаронның дұрыс дайындалу жолын көрсететін боламын. Ол үшін алдымен ингредиенттеріміздің барлығын да дайындап алуымыз керек. Бадам ұнын міндетті түрде сеткіден өткізіп аласыздар, және де қант ұнтағын да сеткіден өткізіп аласыздар. Одан кейін жұмыртқа ағын, қант, су, альбумин барлығын да дайындап аласыздар алдын ала. Өздеріңізге оңай болу үшін, тез жасау үшін. Енді бадам ұнына қант ұнтағымызды салып, жақсылап араластырып аламыз. Енді үстінен 55 грамм жұмыртқа ағын салып, лопатамен жақсылап араластырамыз. Паста жасайтын боламыз видеодағыдай етіп. Пастамыз дайын болды. Енді бұны бір шетке алып қойып, итальяндық меренгамызды дайындайтын боламыз. 55 грамм жұмыртқа ағына 1 чайный ложка альбуминді салып, миксермен жақсылап араластырамыз, көпіршік болғанша. Шампуньді көпірткендегідей көпіршік болу керек, тура осы видеодағыдай. Енді бұны бір шетке алып қойып, тездетіп сиропымызды дайындаймыз. Бір ыдысымызға қантымызды салып, оның үстінен суымызды құйып, отқа қоямыз. Астын қатты жағып қоясыздар пока. Сосын қантымыз ерігенге шейін қозғап тұрасыздар. Міне сиропымыз қайнап бастады, қантымыз да уже еріді. Енді астын сәл ғана жай қойып, әрі қарай 3-4 минут қайнатамыз. 118 градусқа дейін. Міндетті түрде термометр алып, фотодағыдай. Сонымен тексеріңіздер. Менде ондай жоқ, мен уже баяғыдан істеп жүрген екен, өзі көзбен білемін. Қасықпен тарелкаге алған кезімізде сиропымыз шарик сияқты түсу керек. Одан кейін оны 2 саусақпен тартқанымызда осы видеодағыдай нит сияқты созылу керек. Сол кезде біздің сиропымыз дайын болады. Одан кейін жылдам миксерімізді қосып, сиропымызды жаймен жаңағы жұмыртқаның ағының үстінен құя бастаймыз. Сиропымыз таусылғанға шейін венчигіне желательно тигізбей құйып отырамыз. Барлығында құйып болғаннан кейін түбіндегін қасықпен сырып салмаңыздар, ол керегі жоқ. Енді әрі қарай тағы да 6-10 минуттай миксерлейміз. Осындай градусникпен қарап отырасыздар. 30 градусқа дейін суығанға шейін миксерлейсіздер. Менде примерно 7 минут уақыт өтті. 7 минуттан кейін мені 31 градусқа дейін суыды. Сразу миксерді өшірдім. Енді әрі қарай осыны пастамен араластыратын боламыз. Дәл осы видеодағыдай өзінің формасын ұстайтындай меренга болып шығу керек. Енді әрі қарай меренгамызды пастаның үстінен 3 бөліп салып, видеодағыдай лопатамен араластырып отырамыз. Мына ыдысымыздағы жан-жағында сиропқа тиген меренгамызды да қырып алмаймыз, оны да қолданбаймыз. Қыздар, меренга мен пастаны араластырғанда да көп араластырып қоймаңыздар. Тура видеодағыдай бант сияқты түсу керек, өте жай түсу керек. Жылдам түсетін болса, сұйықтанып кеткен болып шығады ол. Егерде сұйықтанып кетсе, сіздің крышкаларыңыз томпайып әдем болып шықпайды, жайылып кетеді. Қыздар, енді макаронстың крышкаларын именно осындай антипрекарный бумагада пісіріңіздер. Силиконовый коврик болмайды, өйткені ол силиконовый коврик ыстыққа кірген кезінде кішкене жиырылады, одан кейін сіздің макаронстың қақпақтары қисық болып шығады. Насадканы да 1 сантиметрге дейінгісін алыңыздар.
Енді макаронстарымызды осылай видеодағыдай етіп столдың үстіне 3-4 рет ұрамыз. Беті теп-тегіс болып шығу үшін, одан кейін бетіне кішкене пузырьктар шығуы мүмкін. Соларды осындай зубочисткамен немесе шпажкамен туралап жібересіздер. Еш қорықпай туралай беріңіздер. Енді қыздар, ары қарай макаронстарымызды бөлме температурасында кептіріп аламыз 30-40 минуттай. 30 минуттан кейін саусақтарыңызбен тексеріп көріңіздер, саусақтарыңызға жабыспау керек. Егер де жабысып тұрса, тағы да 20-30 минутқа қойсаңыздар болады. Жақсылап кептіріп алсаңыздар, сіздердің макаронстарыңыз жақсы көтеріліп, әдемі болып пісетін болады. Саусақтарыңызға жабыспаған кезде қызып тұрған пеште 140 градуста 19-20 минут пісіресіздер, немесе 150 градуста. Менде смек пеші болған кезінде 150 градуста 19 минут пісіретін едім. Ал бұл жолы мен 140 градуста 20 минут пісіріп алдым. Әркімнің пеші әртүрлі, сондықтан өздеріңіздің пешіне сай қылып көресіздер. Мені енді толық суытып алып, одан кейін барып ковригімізден ажыратамыз. Ковригімізден ажыратқан кезде дәл осылай ажырау керек. Егер де түбі жабысып қалып жатса, сіздер 20 минут емес, тағы 22 минутқа қойып пісіріп көресіздер. Қатты көп ұстауға да болмайды, өйткені қатты болып шығады. Макаронстың крышкалары дәл осындай пісіп шығу керек, ішінде ешқандай да пустота болмау керек. Одан кейін макаронстың крышкаларын морозилькте ұзақ уақыт сақтасаңыздар болады. Қалаған контейнердің ішінде міндетті түрде бетін жауып. Менде мороженныйдың ыдысы болды, осымен сақтадым, бұмен де сақтасаңыздар болады. Одан кейін қалаған уақыттарыңызда шығарып, кремін дайындап жасасаңыздар болады. Креміне шоколадқа ыстық сливкиді құйып, одан кейін үстінен сары майыңызды салып, жақсылап ерітіп аласыз. Егер де ерімей қалса, ыстық буда немесе микротолқынды пеште ерітіп алсаңыздар болады. Менде қазір толық ерімей қалды, одан кейін мен микротолқынды пеште ерітіп алдым. Толық ерітіп алғаннан кейін барып, бетін пищевой пленкамен жауып, холодильникке бір түнге салып қоясыздар. Одан кейін холодильниктен алып, қолдана берсеңіздер болады. Дәл осындай әп-әдемі крем болып шығады. Ешқандай да миксерлеудің қажеті жоқ. Кондитерский мешокқа салып, макаронстың крышкаларына құйып шығасыздар. Кремнің арасына начинка салсаңыздар болады. Начинканың жасау жолының ссылкасын астына міндетті түрде жазып қалдырам, тура сол бойынша жасаңыздар. Одан кейін міндетті түрде холодильникке 6-7 сағатқа салып қоямыз. Кремі сіңіп, өте әдемі болып шығады. Шоколадный вообще күшті болып шықты. Оның жасау жолының ссылкасын да астына жазып қалдырамын.